Саулықтың басы, сәлем. Көрісігінін талдықорғандықтар кең көлемде атап өтті. Мәдениет сарайында салт-дәстүрлер ұлықталған ауқымды шара өтті. Қала тұрғындарына арналып үлкен дастархан жайылып, ұлттық тағам Наурыз көже таратылды. Көрісу мейрамы Наурыз мерекесінің бастауы. Бұл күнде қазақ халқы қыстан аман-есен шыққанына қуанып, кіші буын үлкендерге сәлем береді. Көрші қолаң, туыс-туған бір-бірімен қол алысып, құшақтасады. Сүйіншісі болса, ақ жол тайлап, жаңалығымен бөліседі. Тұрғындар көрген жанға бір жасыңмен дейді. Ол бір жасқа есеюіңмен, осы жылға аман жетуіңмен деген мағына береді. Бұл енді ұмытылып қалып жатты. Көп уақыттан бері енді жаңадан жаңғыртып жатыр. Мына арттағы болашақ жеткіншектер осында біліп жүрсін, көріп жүрсін, арғыдай жаңғыртып осы салт-дәстүрімізді сақтап ұстап жүрсін деп. Көрісу дейді, бірін-бірі көрісуде жаңа жыл келеді, мысалы Наурызымыз келеді. Сол уақытта құшақтасып, бір-бірімен көрісіп, әйел адамдар қол алысып, ер адамдар бір-бірімен құшақ айқастырып, құшақтасып жатады. Талдықорғанда амал күні 4 жылдан бері аталып өтіледі. Мән мазмұны жыл санап тереңдеп келеді. Мереке барысында ұлттық салт-дәстүрлер кеңінен насихаттала бастаған. Мәселен, биыл дәріптелген рәсімнің бірі тұсаукесер. Сәтті сәйкестік. Енді қаз-қаз тұрған сәбидің тұсауын қалаға жаңа келген жас әкім кесті. Ала жіпті аттама, қадамың нық болсын деген жұрт тілегі екі тарапқа да айтылғандай. Соңы ақ батаға ұласты. Қалы шаңырақта алып бесік тербетіп, үйінде шүпірлеген балдары көп болсын. Бұл шара жыл сайын өтіп келе жатыр. Жылда осылай өткіземіз, 14 күні көрісу күн. Осы көрісу күн мағынасын, Наурыздың мағынасын ашығымен көрсетіп, ол не мағына береді, жаңа бата беру, соң бәрін ұйымдастырып, осындай мерекелік шара өткізіп отырмыз. Бұл күннің жоғары деңгейде атап өтілуіне мәдениет басқармасына қарасты 10 шақты мекеме атсалысты. Келушілерге көрме ұсынылып, қазақтың қолөнер бұйымдары паш етілді. Музейдің жанында қолөнер шеберханасы бар. Сол шеберханада мен шәкірттерім теріден жасалатын ыдыс-аяқ түрлерін алып келді. Оған жаңа саба, торсық, қауға деген мал терісінен жасалатын өнімдерді, жаңағы бұйымдарды алып келдік. Соның жаңағы қалай жасалатынын, оны неге пайдаланатынын сұраған адамдарға айтып түсіндіріп жатырмыз. Шара мәдениет саласы қызметкерлері ұйымдастырған концерттік бағдарламамен жалғасты. Кеште жиналған жұртшылық көрісу мерекесі жайлы арнайы дайындалған шағын театрландырылған қойылымның куәсі болды. Мерекелік көңіл күйлерін әсем ән әуелетті. Сәріден мерекені күтіп отырған әрбір отбасы дастарқанын жайып, бар дәмдісін үстелге тоса, ауылдың үлкен кішісі үйді аралап, көрісіп шығады. Бүгінде бұл мерекеде осы дәстүр көрсетілді. Үлкен дастарқан жайылып, 200 литр Наурыз көже таратылды. Амина Құдайберген, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы.